Есімім Гүлімхан, менің Дамтат каналыма қош келіпсіздер. Сіздермен бүгін бөлісетін рецебім ол тұшпара, яғни жареный пельмени. Ең алдымен біз осылай сүтімізбен суымызды қосып аламыз дағында, оны жылытатын боламыз. Ұн мен тұзды қосып алдым. Және де мына жерде сары май немесе маргарин қолдансаңыздар болады, 82%, бір жұмыртқа, кәдімгі сода. Осылардың барлығын араластырып, қазір жұмсақ қамыр илейтін боламыз. Бұл тұшпарамыз жареный пельмени дейді, қазір хит болып жатыр. Өте керемет, дәмді болып шығады. Бұның ең маңызды фишкасы осы қамырында, яғни қамырында пюресін де дұрыстап дайындайтын болсаңыздар, қоспасын дұрыстап жақсылап әдемілеп қосатын болсаңыздар, керемет, дәмді болып шығады. Бұл жерде мен бір порцияға дайындап жатырмын. Керек заттардың барлығы, құрамының барлығы описание бөлімінде жазылатын болады. Шамамен бұл жерде 1 кг 200 тұшпара шығу керек. Егер көбірек керек десеңіздер, онда 2 порцияға жасасаңыздар жетеді. Бір порция қамырдың өзінен 2 зуалы, яғни 2 көше қамыр шығады. Ал 2 порцияға илейтін болсаңыздар, ол қамырды 4-ке бөліп жаюға болады. Қамырымыз дайын болды. Біз осындай жұмсақ, әдемі, қолға жабыспайтын қамыр дайындадық. Енді мен мынаны қазір шамалы пакетке орап, холодильникке, яғни тоңазытқышқа қойып қоятын боламын. Ол бізде кішкене тұруы керек. Сосын 10-15 минуттан кейін алып, қайтадан илеп, қайтадан салып қоямыз. Сол кезде қамырымыз тегіс әдемі болып шығады. Қазір бірінші қамырымыздың түрі осындай. Енді келесіде екінші рет илеген кезде бұл қамырымыз әдемі болып тегістеле бастайды. Менің қазақша каналымды қолдап, пікір білдіріп, сұрақтарыңыз болса қойып отырыңыздар. Және де осы алдағы келе жатқан мейрамға, яғни Рамазан айында ерекше жаңа рецепттер дайындап жатырмын. Тіркеліп алыңыздар. Мінім, біздің қамырымыз дайын. Енді осыны жаямыз жақсылап. Қамырды тым қатты жұқалып жібермеңіздер. Қатты қалың қылып, орташа қалыңдықта етіп жаясыздар. Егер тым жұқа болып жайылып кетсе, онда қамырларыңыз, яғни тұшпараларыңыз пісіп жатқан кезде ішіндегі картошкасы бөлек бөлініп шығып кетеді, яғни жыртылып кетеді қамыр. Ал егер тым қалың болып жайылып кетсе, онда тұшпараларыңыз піскен кезде сүйкімсіз болып қалады, яғни қалың қамыр онша көрінбейді, яғни ортасы дұрыс піспеуі де мүмкін. Оның сол себептен орташа қалыңдықта етіп жаю керек қамырды. Өстіп, жіңішке жұқа етіп кішкентай бөліктерге бөліп аласыздар. Дәл осындай майда 4 бұрышты етіп турайсыздар дағыны. Осылай түйе бересіздер. Пюреге міндетті түрде кішкене қара бұрыш және де сары май салып жіберсеңіздер, пюрелеріңіз өте дәмді болады. Пюре ыстық күйінде бір жұмыртқаны салып жіберсеңіздер де болады. Ол пюренің ыстықтығымен жұмыртқа пюренің ішінде пісіп те кетеді. Тіптен керемет болады дәмі. Жай ғана қайнатылған пюре сала салғанмен, осылай баптап сары май салып, қара бұрыш салып, әдемілеп салған пюренің дәмі екеуі екі түрлі болып шығады. Енді майға қуырдық. Міне дайын тұшпарамыз осындай түрі әдемі болып шығады. Келесі видеода көріскенше.